Жемқорлық пен күрес қоғам дертін жояды. Осылай деген жаңаөзендіктер. Адал жол марафонын өткізіп, ұйымдастырушылар жемқорлықтан асқан індет жоқ екенін айтады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Маңғыстау облысы бойынша департаменттің ұйымдастыруымен өткен эстафета тізгіні жаңаөзеннен мұнайлы жұртына табысталды. Атқарып, осы еліміздің игілігіне қызмет атқаруыңызға тілектеспін. Ал құрметті түрде табыс етейік. Адал жол марафонына мемлекет қызметкерлерімен қатар жастар қатысты. Ұрандаған белсенділер жемқорлық елді күйрететін, қай салада болмасын, дамуын тежейтінін жеткізді. Осы акцияға байланысты өздерінің қызметтерін адал атқарып, және тұрғындарға қызмет көрсетуде үлкен сапалы жұмыс жасап, бір ай уақытты қызметін аяқтады. Сондықтан алдағы уақытта да біздің Жаңаөзен қаласының қызметкерлері өздерінің қызметтеріне жауапты қарап, ол қызметті сапалы тиянақты атқаруға бұл айлықтың үлкен себі әсері болды деп есептейміз. Жаңаөзенде бір ай бойы өткен марафон аясында біршама іс-шаралар ұйымдастырылды. Дөңгелек үстел, мәжілістер, қоғамдық қабылдаулар мен спорттық мәдени шараларға 10 000-ға жуық тұрғын белсенділік танытты. Адал жол, честный путь атты марафоны қазіргі таңда іске асырылып жатыр. Бұл осы ағымдағы жылы 12 сәуірден бастау алып, яғни біздің департаменттің ұйымдастыруымен Түпқараған ауданына жолданған болатын. Қазіргі таңда енді осы эстафета бір ауданнан келесі ауданға осылай табысталып, ары қарай жақсы деңгейлерде іс-шаралар өтіп жатыр. Елбасы мәдениет пен қоғам бір тұтас майдан құрып жемқорлыққа қарсы шығу тиіс деген болатын. Сондықтан біз сыбайлас жемқорлықпен күресуді қоғам болып қалыптастыруымыз керек, дейді ұйымдастырушылар. Шара соңында өңірлік марафонға белсенді атсалысқандарға ризашылық білдірді. Айта кету керек, адал жол марафоны жыл соңына дейін жалғасады. Айнұр Мейрамбайқызы, Дәурен Бейсенбаев, Каспий ақпарат.